Қазақстан аумағындағы соңғы жағдайларға байланысты барлық полиция қызметкерлері қауіпсіздік әрекетін күшейткен. Таяуда Шымкенттегі жергілікті полиция бөлімінің қызметкерлері күдікті тұлғаларды анықтау барысында рейд жүргізді. Әл-Фараби полиция бөлімінің инспекторларына қаладағы шағын ауданның біріндегі пәтерде бір топ шетел азаматы тұрып жатыр деген суыт хабар түседі. Көрсетілген пәтерге келген полиция қызметкерлері шынында да үйдің ішінен бір топ Ауғанстан азаматтарын анықтады. Тексеру барысында олардың барлығының құжаты бар екен. Бұл шетелдіктерді ертіп жүрген кісі Қазақстан азаматы. Оның айтуынша, ауғанстандықтар біздің Қазақстаннан сол жаққа ұн тасымалдап, бизнеспен айналыспақ көрінеді. Қыдыру үшін келген бірі анам біз. Бұлар хотят бизнес развести в Казахстане. Кустанай, там Караганды, шли. Мука туда, сюда. Мука? Да. Когда приехали? Сегодня, у них штаб уже. Завтра 50 поставлю на работу. А сколько здесь будут проживать? Ну, пока неделю здесь будем. У кого снимаете квартиру? Это женщина, как ее зовут? Айгүл. Бұл азаматтарының айтуынша, Шымкентке осы түнде ғана келген екен. Көші-қон полициясына хабарласып, құжатқа ертең мөр басамыз деп отыр. Қалай болғанда да ауғанстандықтардың Қазақстанға келу себебін жергілікті полиция қызметкерлері анықтайтын болады. Қазіргі шұғыл жағдайға байланысты Әл-Фараби жергілікті полиция қызметкерлерімен күдік тудыратын тұлғалар тексеру жұмыстары жүргізілуде. Онымен қоса тұрғындардан келіп түскен арыз шағымдарды қарау барысында бірнеше пәтерлер тексеріліп, бізбен күдік тудыратын тұлғалардың бәрі тексерілді. Оның арасынан қазір таңда ешқандай лаңкестікке қатысы бар азаматтар анықталған жоқ. Ал Қазығұрт ауданының полиция қызметкерлері қарт кісіге жасалған қарақшылық шабуыл әрекетін ашты. Аудандық полицияның кезекшісіне 81 жастағы зейнеткер хабарласып көмек сұраған. Оның айтуынша, түн ішінде белгісіз біреу үйлеріне басып кіріп, ұрып-соғып, қорқыту арқылы ірі көлемдегі ақшасын алып кеткен. Жедел іздестіру жұмыстары нәтижесінде Түркістан қаласының 1969 жылы туылған Бай есімді азамат және де Түркістан қаласының тұрғыны 1973 жылы туылған С есімді азамат анықталып, қазіргі таңда Қазақстан Республикасының 192 бабының 3-ші бөлігінің 2-ші тармағында көзделген қылмысты жасады деген күдікпен қамауға алынған. 47 және 42 жастағы күдіктілер Түркістан қаласының тұрғындары. Олар алғашқы тергеу барысында өздерінің әрекетін теріске шығарған жоқ. Айтуларынша, зейнеткердің үйінде ірі көлемдегі ақша бар екенін білген. Бабы кілемін асан бауына. Қолым бәрі кетті. Сома қандай? Қазір күдіктілер қамауда жатыр. Олардың үстінен қарақшылық шабуыл әрекетіне байланысты қылмысты іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу тексеру жалғасуда. Шымкентте түн ішінде кезекті ірі жол апаты болды. Қаладан шыға беріс жерде Темірлан тасжолының Темірші Әулие мазарынан өткен жерде КамАЗ жүк көлігі мен ВАЗ жеңіл көлігі соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, жүк көлігі Темірлан тасжолының бойымен Шымкентке қарай бұрылмақ болады. Сол кезде Түркістан жақтан келген ВАЗ көлігі жылдамдығын тоқтатпаған күйі КамАЗға келіп соқтығысқан. Соның салдарынан 3 адам ауыр жарақат алды. Оқиға орнына бірнеше жедел жәрдем көлігі келіп, дәрігерлер жарақат алғандарға алғашқы көмек көрсете бастады. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын анықтап жатыр. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.